Ел жаңалықтары. Астанада тұңғыш президент мұражайында тарих беттері атты солтүстік Қазақстан облыстық тарихи өлкетану мұражайының көрмесі ашылды. Оған аталған мұражай қорытындыға 19-шы ғасырдың бірінші жартысы мен 20-шы ғасырдың аяғындағы мұрағат деректері қойылған. Жәдігерлердің арасында 1737 жылы 19 ақпанда Әбілқайыр хан бастаған қазақ халқын Ресей бодандығына қабылдау туралы императрица Анна Иоановнаның мақтау қағазы бар. Мұнан басқа Абылай мен Кенесары хандарға қатысты құнды жәдігерлерді де көруге болады. Мәселен, Абылай ханның қылышының бір бөлігі мұражайға келушілердің назарына алғаш рет ұсынылып отыр. Тарих беттері деген осы мұражайлық бір енді қарым қатынас бірімізге. Бұл енді біз солтүстік Қазақстан облысының мұражайлар желісінен алып келіп отқан біраз мынау жәдігерлер, бұлар түпнұсқалар.